Сау саламатсыздар ма қымбаттыларым, бүгін жаңа жұма басталып жатыр. Жаңа жұма жақсылығымен келсін. Танда жазылған, танда көкейіме салған өлеңімді оқып берейін. Қайғысы дүние жоғына шыжбыж болып жүгірген, анау асты мынау бай көре алмай көңіл түсірген. Жинаған боқ дүние қоныс боп кетті, жарысуда бәрімен, жемқор болып күнәмен. Тоқта, ойлан қара сен, ұрпаққа не жиыпсың, дүние қалар шашылып, жемқормен келген қаралық. Қаралық қияр қыршыннан, ұрпақты шалып аяқтан, жемқор, ойлан бүгін сен, жақсы сөз, бата байлығың, қалдырсан дұрыс сөзіңмен. Негізі, ойланып қарайтын болсақ, қазіргі заманда жемқорлар өте көбейіп кетті, я? Халықтың қазынасынан, халықтың аузынан ырып жырып, соны жеуде деп ойлаймыз. Негізі алып қарайтын болсақ, жемқорлық деген түбі ол қаралыққа, жоқшылыққа әкеледі. Негізі үлкендер айтқан, я, біреуге жасаған қиянатың өзіңнің алдыңнан шығады деп. Негізі Құранда 99-шы сүреде жазылған, біреуге жасаған шаң тозанындай жақсылығың өзіңе жақсылық боп келеді. Жасаған шаң тозанындай жамандығың ол да өзіңе келеді дейді. Сондықтан әр адам ойланып қараса екен деген ой жарыс айтқым келеді. Сау саламатта болыңыздар.